Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Қалайсыздар, құрметті көрермен? Жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгін бір мешітте жатқан едім. Видео түсіріп ойлаған едім, ешкім жоқ екен. Аср намазын оқып алдым дағыны. Енді жайлап кішігірім астамар видео түсіріп жүрейін сіздерге. Төбеде сәл шылаулар, күмбез ғой. Төбеде сәл шылаулар жиналып қалған ғой. Бүгін сол кішігірім видео. Енді рум-тур деймін дейді. Кішігірім мешітке обзор жасап жүрейін. Ал кеттік, бісміллә. Опа! Мешіттің іші андай. Мынамен бер. Азан айтатын не? Жаққа намаз оқитын, имамның оқитын жері. Кішігірім мешіттен шлейді емес, бірақ шлейді кішкентайды емес. Төбесінде күмбезін андай ашып тұру әдемі. Ауылдық жер ғой енді бұл. Біздің көрші ауылда мешіт қой. Ағайындардың үйіне келгенбіз ғой. Короче, намаз оқып кетіп қалдым да. Это сабақ өтті. Құран өтеді ғой енді. Студенттер майда ішті, оқушылар демалатын, сабақ оқитын не ғой. Жақта әйелдер намаз оқитын отдельный бөлме болса керек. Еркектер әйелмен қосылып оқымайды ғой. Баршамызға белгілі 3 күнде Құран қатысу деген бағдарламаның толық несі ғой, көрінісі. Кеттік онда жайлап былай қарап, көшені бір түсіріп қояйық. Мектеп деп мұңа мешіттің кіре берісі. Адам жоқ. Адам мүлде жоқ менен басқа. Так, ішке қайтып көреміз. Күз болып қалды, нер отопление керек сияқты жайлап. Салқын болып нер. Даваны түсіріп қояйын сіздер үшін. Осындай ауыл енді. Мен бірге шығып көрейік екен. Биік екен қашып тұр. Жұрттың төбесінен қарайды екенсің ғой. Ғаламдар кеңесінің бірнеше нәрсені айтып тұрған еді. Оқи алатындар бар ма ана? Оқи аласыздар ма? Приятно екен, ә? Мешіттің 15 ақысы. Біріншісі дейді, кірген уақытта сәлем беру, ассалаумағалейкум деп кіресің енді. Отырмай тұрып 2 рәкағат намазын оқу, сәлем намазға. Мешітте сауда жасамау. Онан кейін 4-шісі құр асынып келмеу, қару асынып келмеу дейді. Жоғалған нәрсені сұрау салмау. 6-шісі Алланың зікірінен басқа дауыс көтермеу. Дауыс көтеріп біз дүние тірлікті айта береміз ғой. Соны айтып атқан шығар. Дүние сөзін сөйлемеу, әміні жерді айтып тұр. 7-сінде, 8-де адамдардың үстінен басып өтпеу. 9
орынға таласпау. 10 намаз оқып тұрғанның алдынан өтпеу. 11 сапта тұрғанда қыспау, таршылық қылмау. 12 түкірмеу, қақырмау. 13 саусақтарын шытырлатпау. 14 нәжістен, сәбиден, мәжнүндерден таза ұстану. Таза кіресің мектепке жалпы, мектеп жіберем, мешітке жалпы таза кір деген әңгіме ғой. 15 Алланың зікірінен көп айту, ғафыл болмау, әшейін бос отырмау керекті. Мысалға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейді, менің үмметімден бір заман келеді, мешіттің ішінде дүние сөздер болады, Алла үшін араларында еш нәрсе болмайды, олармен отырмаңыздар дейді. Мына жақты көреміз енді. Құранды ашып көрейік дейді бақшы. Дәрет бар ғой. Дәретпен жүріп қойын, намаз оқып. Бисмилля деп былай ашылатын беді. Фатиха. Алхамдулиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. فاتحة سورة موش بقرة وصلت. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. Дальше. Әлбәтте түсіруге енді біреудің үйі бар маяқта. Түсіруге ыңғайсыз болатын шығар. Біреу көріп қойса түсіріп жатыр да, мен түсіріп жатыр да ойлап қалады да. Араларыңызда қанша адам Құран оқи алады? Осыны айтып кетіңіздер комментарийда. Оқи аласыздар ма Құран жоқ әлде? Сол баяғы кириллицамен жүрсіздер ма? Жаттадыңыздар ма? Жаттамадыңыздар ма? Әмәро деймін. Осы негізі шынайы расында да, егер осымен жақсы айналысатын болсаң, енді 3 күнде түсуге болады Құранға. Енді 3 күнде білмеймін енді қаншалық. Бір аптада түссең де, 10 күнде түссең де болады түсуге Құранға ше. Шынымен ниеттенген адам Құранды үйренеді ғой негізі. Біз енді қабылда болмайық. Мына жаңағы мешіттің ақысын берейік. Намаз оқыдық. Мен негізі сәлем намазы оқымадым, жаңа ұмытып кеттім же. Отырып қойдым ғой. Бірақ аср намазын оқыдым да сразу. Отырмын, одан кейін қалдым. Мешітте сауда жасап отқан жоқпын. Так. Сәлем бердім, ассаламу алейкум дедім ма? Бердім, по-моему. Так, 5-ші жоғалған нәрсе ештеңе жоғалтқан жоқпыз. Алланың зікірінен басқа дауыс көтермей, дұрыс дауысымыз барынша шопытпен, сыбырлаған дауыспен сөйлеп жатырмыз. Альхамдулилля. 7-ші дүние сөзін сөйлемеу, ешқандай дүние сөз айтпаймыз давайте. 8 адамдардың ісін басып өтпеу, ешкім ісінен басып өткен жоқпын. Орынға таласпау, орын жетеді. Намаз оқып тұрғанның алдына өтпеу. Так, осындай. Енді өзімнің ең 15-ші Алланың зікірін көп айту, ғафылда болмау дегенді орындайық. Дәл қазір актуальный болып тұр. Сәл не айтайық? Ет салауат зікір айтайық. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ал-азим, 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 субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ал-азим,
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يطيق دل ورتاسنا جاتو ورقتنيس. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
болса амандасып қояйын дегенмін ғой. Аллахумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммад. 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 سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي كريلسة من الروح كنت مجاوخي ما يغب مرة كريلسة من يا الله ешкім келмей ма сонда аср намазын жаты дауысын естімедім бұл жерден. Имамдар енді ауылдық жер қойып жүр, енді ауылдық жер болғаннан кейін жамағат бір 5-6 адам болады өзі. Сол 5-6 адамның аяқ баяғында болады ғой дәлік жамағат мешіт деген жіберді. Субханаллахи ва бихамди, субханаллахил азим, субханаллахи ва бихамди, субханаллахил азим, субханаллахи ва бихамди, субханаллахил азим. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Ауылдық мешіттерде көп осындай не болады же көрпе, өйткені көбінесе ауылда 5-6 шал болады өзі, 4-5 шал болады, 5-6 емес. Солар осындай көрпешелерді қояды, астары жылы болсын деп. Барлық жамағат осы жерге сыйып кетеді ғой негізі. Жұмада келген ғой бір рет. Барлық осы жерге сыйып кетеді кәдімгідей. Отырасың бүйтіп. Еді имам отырады. Уағыз айтып. Негізі былай қарасаң, сонда әлемнің қанша, әлем емес енді осы мысалы осы ауылдың қанша проценті намазған былай қарасаң же. Мысалға 5 мың адам тұратын болса примерно. Соның қаншауы намазға келеді. Былай қарасаң бір негізі же. Действительно, дін өте білсе уже. Дін кәдімгідей неғып баратыр ғой же. Қалып кеткен ғой конкретно айтқанда. Дінні уже қазіргі тілмен сөйлегенде непопулярный болып қалған ғой. Просто анасында тамақ істеп жәндегідей. Өлгендерді еске алған кезде, Құран тамақ істеген кезде ғана имам барады үйлеріне. Болды, басқа уақытта ешкіммен жұмыс жоқ. Арақта іше береді, секітіп. Тойларын арақ қоя береді. Ешкімнің исламмен жұмысы жоқ әйтеуір. Былай қарасаң же. Өте аянышты жағдай ғой. Сондай болып тұр ғой. Аянышты болып тұр енді амал жоқ. Қайтамыз. Бір өзіме отырмын қазір мысалға. Құранды үйреніп отқан майда бала жоқ. Егер мектепке Құранды үйренуге келіп жатса майда балалар, оқушылар директорына дейін қарсы болады. Сөйтіп майда балаларды мешіттен бездіріп жібереді. Менің інім істеген осы жерде. Мешіттен уақытша имам болып. Сол кезде кәдімгідей адамдар қарсы шығып жүр. Мектептегі мұғалімдер қарсы шығып мешітке келіп не отыра берді деп ше. Сондай болып кеткен ғой. Енді қараңыз енді пустой мешіт қазір ақшам намаз болады. Ақшамда қанша адам келеді қазір мысалға примерно да 5-6 адам бола ма болмай ма қаққан болады. Мешіттің жұманың өзінде бір 10 адам болатын шығар барса. Қарасаңыздар печальная ситуация ғой, печальное положение. Сондай болып тұр енді. Алла. Барынша жақындатып көрейік шығар. Печальное положение мусульман болып тұр ғой қазір, шыны керек. Қалың келіп алдық. Жатасын.
өткізіп қойып жатасың. Алла. Видео түсіруде уақыт болмай кетіп жатыр кәдімгіше. Бұрынғыны өзің бір идеяларыңды істеу керек еді ме? Кеше жаңа каналға кіріп көрдім ғой, сөйтсем 2 апта болыпты ғой видео салмағаныма. Осы видеоны саламын мен, Құдай қаласа. Бүгін ертең Ассамай артып шопытын сөйлеп просмотрлар где-то 300 мың, 300 мың емес, 300-400 мың аяқ бияғында болып жатыр каналдан. Сондай боптар. Daha şükür енді оғанда. Өздеріңіз верный, 1-2-5-6 адам барыз. Солар әйтір күтесіздер ғой, әйтір ұнататын жаздыр менің видеоларымды. Сондай. Не актуальный болып кетті ма, сондай болып кетті бұл негізі. Қазір дінге бәрі қарсы шыққан заманда діни асамарлының өзі кәдімгідей не актуальный болып қалған жерде. Тиктокқа кіріп қалсаң бәрі дінге қарсы, көпшілігі дінге қарсы әзілдеп, кейде ойланасың, не болған адамдарға деп ше. Адамдардың жағдайы жақсарған сайын діннен алшақтай беретін сияқты ма, или қалай? Неге ондай бауырлар? Печаль болып кеттім ғой кәдімде мені. Айып өткіздің кәдімде. Мешітте жатырмын. Мешіттің вайбы енді бірақ зор істейтінші. Мешіттің вайбы ұнайды маған. Өзім көрсетпей қойшы, жасым өсіп кеткен. Бүгінше осылай болады енді. Так, мешіттің алдына шығамыз ба? Мешіттің сыртынан түсіреміз ба қалай? Кеттік онда. Хоппа. Біреулер кек қылмаса әрине ойбай, не қылып жүрғансың? Деп көтпесе болған. Мен білесіздер сәл ұялшақтау адаммын же. Камера түсіргім кетсе сәл қысылады кесінген. Әншітігімен. Адамдар камераны ұнатпайды қазір. Бәлеқор іздеп жүр. Бір бәле іздеп жүрген біреуде түсіп қалады кез камера шығарсын. Калош кәдімгі. Калош. Varmış ba. Так, осымен видеоны аяқтасам да болатын шығар енді. Где-то 20 минуттай болып қалды ғой видеом. Шіле қатты ұзақ болып кетсе бар ғой мен кәдімгідей. Скучновато болып кете ме деп қорқамын да. 20-30 минуттың арасында болады деп ойлаймын мен негізі. Кейде 1 сағат болатын болады. Ондай кезде сәл. Ол сирек кездесетін кездер. Негізі 20-30 минуттың арасында ASMR видеолар жеткілікті. ASMR видеоға жеткілікті деп ойлаймын мен. Ал онда, құрметті көрермен, осы уақытқа дейін көргендеріңізге Алла разы болсын, рахмет. Каналда болыңыздар, каналмен болыңыздар, каналды тастамайын, Құдай қаласа. Аман болсам, сөйлемей кеттім. Аман есен болсам, Құдай қаласа, каналға жүре беретін болады. Кейде сәл сиреп қалатын шығарым, кейде жиі болып кететін шығарым, кейде мотивация күшейіп кететін шығар, кейде мотивация азайып кететін шығар. Бірақ дегенмен канал менімен бірге болады, Құдай қаласа. Так что каналдан кетпеңіздер, шығып кетпеңіздер. Подписаться етпеңіздер, лайк, комментарий, жақсы жаман комментарийлер жаза беріңіздер. Ал онда келесі видеода кездескенше, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.